Қызылорда облысы Қармақшы ауданында бүтін бір ауыл тұрғындары өздеріне тиесілі жерді бұрын судья болған азаматтан қайтара алмай жүр. Ауылдықтардың айтуынша, Нұрлан Іздібаев жалған құжаттар жасап, халыққа тиесілі жердің 98%-ын заңсыз алып қойған. Енді үлестерін қайтару үшін тұрғындар бүгін апелляциялық соттан көмек сұрап келген еді. Бірақ бұл жолы да сот дауды экс-судьяның пайдасына шешіпті. Жерімізді қайтарады деп үміттенген Ақтөбе ауылының тұрғындары таң атқаннан сот ғимаратына келді. Өйткені бүгін апелляциялық соттың шешімі шығатын күн, бірақ алыстан ат артып жеткен ауылдықтар тіпті сот залына да кіре алмады. Экс-судьяның пайдасына шығарылған шешімді талап қоюшылар табалдырықта тұрып естіді. Біздің көзіміз үкімін шығаратын үкімін. Иә. Сырттай шығарған үкімін құқымыз таптап тұр бұлар біздің. Иә. Біз кесіп жерімізді алып тұрмыз. 30 жылға кеткен жерімізді. Мүлкімізді алып тұрмыз. Тұрғындардың айтуынша, бұрын судья қызметінде болған қазір қожалық төрағасы Нұрлан Іздібаев ауылдағы 18 мың гектар жерді 9 жыл бұрын заңсыз алып қойған. Бұл жайлы мүлдем хабарымыз болған жоқ дейді үлескерлер. Тіпті жерді пайдалану құқығын төрағаға беру туралы сенімхатқа қойылған көпшіліктің қолы да жалған екенін жақында білгендерін айтады. Осылайша қожалық төрағасы егістік пен шабындық алқабының 98%-ын тек жеке пайдасына пайдаланып, ауылға мүлде жағдай жасамай келеді деп ашулы тұрғындар. Жалған сенімхаттар бар, нотариустер тартылмайды жауапкершілікке. Бұрын осы сот саласында қызмет еткен, осы сот саласынан белгілі себептермен жұмыстан босаған, соның салдарынан бұл жердегі судьялармен ол кісі әріптес болып қызмет жасаған. Енді қазақша айтқанда қарға қарған көзін шұқымайды дейді ғой. Ал төрағаның өзі заңсыз әрекетке бармадым, ешкімнің жерін тартып алмадым дейді. Сенімхат бойынша мен қазақтың басын көлемдіре алмаймын. Оған өзі Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес нотаристер бекітілген. Нотаристер соны қол қойып бекітілгеннен кейін ол сенімхат арқылы мен жұмыс жасағанмын. Сенімхатта нотарис берілген. Ал нотаристер мен оны заставить ете алмаймын. Ол нотарис сол үшін өздері жауап береді. Осы мәселеге байланысты қазір аудандық полиция жалған құжат жасау бабы бойынша қылмыстық іс жүргізіп жатыр. Алайда Қызылордадағы экономикалық және апелляциялық сот та тұрғындар талабын қанағаттандырмады. Көпшілік мұны қожалық басшысының бұрынғы қызметімен байланысты деп күдіктенеді. Сондықтан ауылдықтар енді жоғарғы соттан үміт күтеді. Абай Нұржанұлы, Информбюро, Қызылорда облысы.